Қазіргі уақытта жұмыссыздық деңгейін төмендетудің бірден-бір жолы ол азаматтарды кәсіпкерлікпен айналысуға бағыттау, яғни жаңа бизнес идеяларды іске асыру болып табылады. Осы бағытта 2019 жылдан бастап, халықтың осал тобына жататын азаматтарға қайтарымсыз негізде грант беріліп келеді. Шымкент қаласында биыл екілік негізінде 426 адамның кәсіпкерлік бастамаларын қолдау мақсатында қайтарымсыз грант беру жоспарланған. Грантқа өтінім беру үшін 7 санат, яғни атаулы әлеуметтік көмек алушы отбасылар көп балалы, оның ішінде балалардың ең үлкені 23 жасқа дейін жоғары оқу орны мен арнаулы орта кәсіптік колледж студенті ретінде жәрдемақы алушы отбасылар. Асыраушысынан айырылған жағдайда төленетін әлеуметтік жәрдемақыларды алушылар, қоныс аударушылар, қандастар, еңбекке қарсы көрсетілімдері жоқ, мүгедектігі бар адамдар және мүгедектігі бар бала тәрбиелеп отырған отбасылар кіреді. Грантқа қатысу үшін 7 санат бар. 7 санатта азаматтар қатысады. Оның біріншісі атаулы әлеуметтік көмек алушы отбасылар, көп балалы отбасылардың ата-аналары қатыса алады. Және де мүмкіндігі шектеулі азаматтар, еңбекке қарсы көрсетілім жоқ азаматтар, оның ішіндегі отбасында жаңағы мүгедек баласы бар, соған қараушы тағайындалған әке-шешесі қатысады, ата-анасы қатысады, және де қоныс аударушылар қатысады солтүстік өңірлерге. Бұл азаматтар, осы санаттағы азаматтар бастау бизнес жобасы бойынша оқып сертификат алу қажет. Ол үшін бизнес еңбек деген порталға, еңбек.кз деген порталға тіркеліп, сол жерден жеке кабинет ашып, сол жерден бірінші Skills еңбек деген платформа арқылы оқу қажет. Оқып болғаннан кейін сол жерде тест тапсырады. Тест нәтижесі бойынша 70%-дан жоғары алған азаматтар сертификат алады. Сертификат алғаннан кейін ол азаматтар бастапқы бизнес планын, жоспарын дайындап, қазір бүгінгі таңда осы 2024 жылының 20 мамырынан бастап бізде портал ашық, құжат қабылданып жатыр, сол жерге құжатын тапсырады. Ол портал 10 күн бойы ашық тұрады, яғни 31 мамырға дейін ашық тұрады. Одан кейін 3 маусымнан бастап бізде комиссия отырысы ұйымдастырылған. Ол комиссияның құрамында мәслихат депутаттары бар, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бар, қоғамдық бірлестіктері бар, және де осы салаға қатысты ауыл шаруашылық басқармасынан, кәсіпкерлік басқармасынан, атамекен кәсіпкерлік палатасынан сол мекемелердің өкілдері қатысады. Комиссия кіріп, егер де жаңағы өзінің бизнес жоспарын қорғап, оң шешім алған жағдайда, ол кісі жеке кәсіпкер ретінде кірістер басқармасына тіркеліп, заңды шот дейміз ғой, жаңа юридический шот. Юридический шот ашып, сол юридический шотына біз уже ары қарата ақшасын қаржысын аударамыз. Қаржысын аударғаннан кейін бірінші 3 айдың ішінде ол азаматтар бастапқы бизнес идеясын іске асырғандығы жөнінде есеп тапсырады. Ол есепті еңбек.кз порталы арқылы, ішінде бизнес еңбек деген порталда ішіндегі жаңағы осы бизнес жобасында көрсеткен жаңағы алатын заттар бар ғой. Заттар мысалы жаңағы біреулер мал шаруашылығымен айналысса, сиыр аламын дейді, жылқы аламын дейді, сол жылқылардың фото суреттерімен қоса түбірдіктерін, жаңағы сатып алынған түбірдіктерін бәрін порталға тіркейді. Порталға тіркелгеннен кейін, 3 ай өткеннен кейін біздің осы еңбек мобильді орталығының мониторинг бөлімі бар. Мониторинг бөлімі сол бизнес жоба іске асырылып жатқан мекенжайға барып, сол бизнес жоба іске асырылғандығына көз жеткізеді. Яғни кейбір азаматтар бар, бізде былтырлар болған, біз өткен жылы есебін тапсырғанмен бизнес жобасын ашпаған. Соны дәлелдеп акт түзеді. Егер де мемлекеттік қайтарымсыз гранттың ақшасын, қаржысын мақсатсыз жұмсаған анықталған болса, ол кезде ол азаматтардың қаржыны сот тәртібімен қайтарады. Атап өтетін болсам, бізде 2024 жылы, 23 жылы 452 мемлекеттік грант алған, оның ішінде бүгінгі таңда 139 азаматпен қаржысын қайтару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сол себептен, егер де біздегі биылғы жылы қазір құжат тапсырған азаматтар болса, ол азаматтар егер де үйлерінде компьютер жоқ болған болса, егер де үйінде интернет желісі болмаған болса, бізде осы еңбек мобильді орталығына қарасты
мансап орталықтары бар, 5 ауданда. Сол 5 ауданда мансап орталықтарында өзіне қызмет көрсету аймақтары қарастырылған. Сол жерге барып, ол жерде компьютер тегін, интернетке қосылған, сол жерге барып, өтініштерін, құжаттарын тапсырса болады. Грантқа үміткерлер, яғни халықтың осал тобына жататын азаматтар бірінші кезекте бастау бизнес жобасы бойынша, кәсіпкерлік негіздері бойынша оқып, арнайы куәлік алуы тиіс. Алынған куәлік 3 жыл мерзімге жарамды. Екіншіден, бірыңғай терезе business.engbek.kz порталы арқылы онлайн режимінде өтінім ұсынуы тиіс. Биылғы жоспар бойынша грант қаржысы 2 лекте беріледі. Алғашқы лекте 213 адамға, және екінші лекте де 213 адам қайтарымсыз грант алалады. Гүлназ Асан, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.